Былтыр Ахуалдық орталыққа 118 мыңға жуық өтініш түсіп, барлығы да өз шешімін тапты. Оған қоса орталыққа түсетін күнделікті қоңыраулар мен әлеуметтік желідегі шағымдар тағы бары. Жұртшылықтың мәселелерін жедел түрде шешетін және оның орындалуын бақылауға алып, мониторинг жасайтын Ахуалдық орталық туралы келесі бейнематериалда. 4 жыл бұрын ашылған орталықтың жұмысына жұрт әбден үйреніп алған. Көпке ортақ қоғамдық мәселелерді айтпағанда кейбірі жеке басының шаруасында шешіп жүр. Маусым сайын қайталанатын проблемалардан бөлек қысы жазы шыры бітпейтін қоқыс, қоғамдық көлік, жарық пен жол мәселесін айтып телефон шалатындары көп. Әр маусымның өзіндік проблемалары бар. Мысалы, қазір қыс айында жолдың жабылуы, жылуға қатысты және электр желілерінің қысқа тұйықталуы бар, одан бөлек үзіліп кетуі бар, соның салдарынан қоңыраулар көбейіп кетеді. Оған біз нақты прогноз бере алмаймыз, болжам, өйткені бір күнде 1000-ға дейін қоңырау түсіп жатса, бір күнде 200-ге дейін қоңырау түседі. Оған қосымша жаңа айтқан WhatsApp, әлеуметтік желілер, Facebook платформаларды есептегенде, оларда жоқ дегенде күніге сол 500-ден аса 1000-ға тарта сұрақ келіп түседі. Жаңағыдай экстренный шұғыл жағдайда ол кезде қоңырау көп болады. Мысалы, бір аумақтан, бір мекенжайдан 100 адам хабарласса, тек қана соның бір ғана өтінішін тіркейміз, қалғанын консультация ретінде береміз. Неге? Өйткені жүйені толтырмауымыз керек. Ахуалдық орталық ақштағы 901 қызмет негізінде құрылған. Бұған қосымша көптеген қызметтерді енгізілді. Тәулік бойы жұмыс істейді. Өңірде бір орталықтан басқаруға бағытталған бірегей жоба десек болады. Былтырдың өзінде орталық арқылы 117240 мәселе шешімін тапқан. 150-200-ге барады. 300-ге барады, проблема нелер болса, аварийный ситуация болса, свет болмаса, сондай, отопление, сондай вопрос болса, уже звонок көп болады. Үйде отопление жоқ, сондай проблема болды бізде с утра. Разный звоноктар болады. Остановкада тұрып, енді сағат 11-де уже автобусты күтіп, енді қайда автобус деп сондай звонок болып бізде. Түнде енді тоже отопление, прорвало трубу деп сондай звонок болады. Лифте адамдар нетеді. Тұрып қалады. Орталықта барлық саланың жұмыстары талданады. Қаршығарып жатқан әрбір техниканың, кәрі жүйесінің әр құдығын, қысқасы басқада инфрақұрылым сандарын бақылап көруге мүмкіндік бар. Ахуалдық орталықтағы өзекті сұрақтар жинақталып, тікелей сол саланың жауапты басшысына қойылады. Бұл үшін 109 телехабары іске қосылды. Одан бөлек біз Ахуалдық орталығының жұмысын жандандыру мақсатында бұқаралық ақпарат құралдарына да тікелей шығып отырамыз және сонымен қатар Ахуалдық орталықтың жұмысын телехабар нұсқасында көрермен назарына ұсындық. Ол бағдарламаның атауы 109 байланыста. Айына екі мәрте шығып отырады. Және әр бағдарлама сайын біз басқарма басшыларын, аудан әкімдерін, қала әкімі, және мақсатымыз облыс әкімі деймін. Бағдарламаның спикер ретінде шақырып, өңірдегі, аудандағы, жергілікті мекенжайдағы бүкіл негізгі өзекті сұрақтардың жауабын алатын боламыз. Орталықта облыстық басқарма мен департамент өкілдері, прокуратура мен полиция қызметкерлері тәулік бойы кезекшілік етеді. Мұнда 109 нөмір арқылы қоңырау шаласыз. Сұрақтар сала бойынша жолданып, жедел жауап беру жағдайы жасалады. Күн сайын кемінде 3-5 диспетчер қызмет етеді. Олар 24 сағат ішінде 200-ден 800-ге дейін қоңырау қабылдайды. Тұрғындармен кері байланыс жүйесі де реттелген. Райгүл Еншібай, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.